жалбырап отыр. Жина кәні. Жина болған әлі. Жоқ, сен таңдан бері не білесің осыларға қарамай? Балалар емес, базар сияқты. Адамды басынайын депсіңдер. Жинаңдар мен келгенше. Неге сіздер маған үнемі ұрыс етісе бересіңдер? Жинаңдар бол. Бізде жинайық әйтпесе тағы. Якір. Не істеу үшін тез-тез жүрсеңші, бәрі дайын ба? Иә, бәрі дайын. Сосын ана балалардың жаңадан киімдерін комиссия келер кезде кигіз. Әйтпесе білесің ғой, салақ үстерін бүдіртсет олар. Сосын тамақтарды асқанда мол-молынан қойыңдар. Ешқандай мен болмау керек. Білесің ғой. Өлемге менің қатысым бар екен білсе, мен сені де өзіңмен бірге алып кетемін. Түсіндің бе? Содан кейін балалардың жатын бөлмесіне жаңа төсемшілердің барлығын төсеңдер. Түсіндің бе? Сосын әлгі Даянаның көзін құрт. Ұқтың ба? Ол сіздің неңіз емес? Нем? Ол менің нем? Ата-анасына керек емес жетімек. Маған керек деп ойлайсың ба? Ақылың дұрыс па өзіңнің? Бар тесікте. Комиссия келе жатыр. Жоқ, қарсы аламын. Қош келдіңіздер. Сәлеметсіздер ме? Қош келдіңіздер. Қолдан қалай келдіңіздер? Я, жайғасыңыздар, отырыңыздар. Сіздерге барлық дастархан. Я, қалдарыңыз қалай? Жақсымыз. Енді соңғы жаңалықтарға байланысты өздеріңіз де білесіздер. Фарид жақсы бала еді. Біздің де жүрегіміз ауырып отыр. Осындай болғанда. Өзім анасындай болдым. Маған жақын бала болды. Білмеймін енді. Дос балдарын айтыпты. Менің ата-анам келмейді. Мен ешкім жақсы көрмейді деп. Мен аяқ асты енді осындай өлімге апарып отыр. Бізге де қатты тиіп отыр. Шыны керек. Я, тамақтан алыңыздар. Мына суретіңіз әдемі екен. Бұл суретті осы балдар үйінен шыққан өзімнің балам сыйлыққа берген. Өзі художник, шетелде оқиды. Енді біздің тәрбиеміздің арқасында ғой деп білеміз барлығы. Сыйлап өзі осылай сыйлық берген. Я, тамақтан алыңыздар. Өздеріңізде қандай жаңалықтар бар, жұмыстарыңыз қалай? Ендеше келген шаруамызға жөнелсек. Я, әрине, жүріңіздер балдар үйімен таныстырайын. Я, сөйтейік, бізде уақытымыз. Міне мынау біздің дәлізіміз, өздеріңіз білесіздер, балалар бір-бірімен бауырмал. Осы дәлізде ойындар ойнайды бірге. Осындай бізде. Мына ана жерде отырғызған гүлдердің барлығын балалардың тәрбиешілері өздері бірге отырғызған. Біздің балалар енді жан-жақты көп үйірмелерге қатысады. Мұнда домбыра барлығын осы дәлізде ойнап тартады. Осы енді жүріңіздер балалардың жатын бөлмесін көрсетейін. Жақсы, кеттік көрейік. Я, балалардың жатын бөлмесінде де керемет ойыншықтары бар, жаңадан келген бізге енді. Осы ма жатын бөлмесі? Я, міне бұл балалардың жатын бөлмелері. Осында ойнайды, өздері енді балалар тинақтайды, барлығын өздері тазалап дайындап қояды. Осы барлық төсеніштерді біз апта сайын ауыстырамыз, таза болып тұрады. Жылу қашан қосылып еді? Жылу күні кеше қосылды. Бізде күн кішкене салқындағанда енді денсаулық бірінші орында ғой. Балалардың денсаулығы үшін бірден қосып қойдық. Қазір осы іш жып-жылы балалардың барлық жағдайы жасалған. Жақсыңыздар келесі жерге. Кеттік, спорт зал бар. Біздің балалар бірнеше үйірмелерге қатысады. Доптан жүлделі орындар да алған. Қазір солармен таныстырайын, жүріңіздер. Достар, тез-тез тамақтарды жеп алыңдар. Бұны тек қана комиссия келгенде жейміз. Әйтпесе мынаны күнде жеп жүрген жоқпыз ғой бұндай тамақтарды. Қандай тәтті тамақ. Күн сайын ішсек қой. Комиссия келсе екенде. Қыздары керек па? Жеп алыңдар. Той жеп алыңдар. Нан атығандай. Тамақты жемей тұра тұрыңдар, комиссия келгенде жейсіңдер. Комиссия келе жатыр жеңдер. Бол! Міне бұл біздің асханамыз, балалар. Отыра қойыңдар. Отыра қойыңдар. Ас болсын балалар. Міне асханамызда осындай кең дәуренге бай тамақтарды береміз, жеміс-жидектер. Балалар, ас болсын, жандарың сау, жейғай. Жүріңіздер басқа бөлмелерді көрсетейін. Болды, тамақты жемеңдер, демалыс бітті, шығыңдар.
ашық. Енді біз осындай біздің жағдайымыз, балаларға өз аналарындай боламыз. Келіп тұрыңыздар, шапсайын жақсы. Тоқтаңыздаршы, бірсіз сіздерге тосын сыйымыз бар еді. Бізбен бірге жүріңіздерші, көріңіздерші. Балалар дайындап қойыпты ғой бір нәрсе. Кеттік көрейік. балаға тосын сый деген Келе ғой, кеттік, көрейік. Кәне балалар. Аш, бұл кісілер жатыр. Аш. Жүріңіздер балалардың тосын сыйын. Балалар, не істеп тұрсыңдар? Киімдерің қайда? Жетер болды. Мен де жаңа көріп тұрмын сіздермен бірге. Өтім сөйлейтім. Балалар, киімдерің қайда? Ят қой, кісілер келіп тұрай. Мыналар қатырды ғой тіпті. Аяғым мәссі. Балалар-ау. Көрдіңіздер ме? Балалар үйінде бәрі жақсы емес. Менің досым Фариттің өліміне жалғыз Даянағына кінәлі емес. Оған мына пайда кінәлі. Сен не деп тұрсың? Жап аузыңды. Жетер болды. Балалар біздің көмегімізге зәру екен. Ал сіздің істеп жүргеніңіз мынау. Болды. Балаларды енді қорғаусыз қалдыра алмаймыз. Балалар, тұрған жоқсың өзің. Даяна? Кешіріңіз, Мағриф апай. Мені мына балалар үйінің алдына, есігінің алдына тастап кеткен анамның орнына. Мына сізді жақсы көрдім ғой. Сіз мені ғана жақсы көрсінші, мені баласындай қабылдасыншы деп мен сіздің айтқандарыңыздың барлығын орындадым. Мына істеген ісімнің бәрін мына сіз үшін жасадым ғой, неге түсінбедіңіз, апай? Айтыңызшы, қай ана өз баласын жамандыққа қияды? Қай ана өз баласын адам өлтіруге дейін итермелейді? Айтыңызшы. Мен Фариттің өліміне атсаспай қоя салар едім. Өйткені ол жігітті істеді, бауырын қорғаштады. Ал сіз болсаңыз барлық шындықты айтамын деп оны екінші қабаттан итеріп жібердіңіз ғой. Не деген соншама қатыгез болдыңыз? Кешіріңіз, апа. Олар білмейді ғой, менің әкемнің қандай жақсы екенін. Менің әкем әлемдегі ең жақсы әке. Ол ешқандай да қылмыс жасаған жоқ. Көресіңдер, ол келеді, мені алып кетеді. Әкешім, сені қатты сағындым. Сен қазір жанымызда болғанда мені күнде еркелетіп, қыдыртып, басқалардың әкелеріндей махаббат көрсетер едің. Анашым, сені қатты сағындым. Сенің алақаныңды, құшағыңды, еркелеткеніңді, барлығын сағындым. Жанымызда болғанда әкем екеуіңіз барлығымыз бірге бақытты өмір сүрер едік. Мен қазір балалар үйіндемін. Бұл менің таңдауым емес, тағдырым. Сіздер менің қайда екенімді де білмейтін шығарсыздар. Ондағы барлық балалар күнде терезеге телміріп, өз ата-анасын күтеді. Біз сіздерді қатты сағындық. Ондағы апайлардың барлығы өте қатыгез. Олар бізге күнде жетімек деп бетімізге басады. Біз бәрін көтереміз, бірақ кейде бұл сөздер жүрекке ауыр тиеді. Бізге сырттан қарайтын көз көп, бірақ шынайы мейірім көрсететін адам аз. Кімге айтам білмеймін қандайымды. Мама, кеп бір ескенші маңдайымды, ағызға толмаған таңдайымды толтырайын. Кімге айтып жағдайымды. Мама! Адам болмайды, жалғызым жаным жана апам, мақтадан мамылаған, ананың жаны боз торғай, баланың жаны балапан.
адамды Алла көп сынар. Әкенің сөзі ол шығар, анаңдай сұлу адамзат шумақ жақта да жоқ шығар. Періштең болып қорғайды